Қарлигер шкірметті көрермен тікелей эфирде жетсі облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда Селешан, Сурда Аудармада, Айгүл Жұмашқызы. Қасым Жомарт Тоқаевқа Атырау, Қарағанды, Павлодар, Маңғыстау облыстарының әкімдері аймақ тұрғындарын жылумен және сумен қамтамасыз ету мәселесі жөнінде есеп берді деп хабарлайды Ақорда. Президент апат болған учаскелердегі жағдайды шұғыл реттеп, халықты жылумен және сумен қамту ісін тез арада қалпына келтіруді және барлық елді мекендегі коммуналдық желілердің үздіксіз жұмысын жолға қоюды талап етті. Үкіметке жылыту маусымына дайындық кезінде олқылықтар жіберілген туралы айтылды. Үкімет басшылығы еліміздегі тозығы жеткен энергетикалық инфрақұрылымдағы бұзылу жағдайларын қоспағанда жалпы ахуал бақылауда екенін мәлімдеді. Апаттық жағдайларға жол бермеу шаралары қабылданып жатыр. Мемлекет басшысы берілген тапсырмаларды орындау үшін үкіметке және облыс әкімдеріне жеке-жеке жауапкершілік жүктеді. Талдықорғанға қыс келді. Екі тәулік бойы жауған қар көлемі бір айлық мөлшерден асып кеткен. Сондықтан қаланың коммуналдық мекемелері көше тазалауға кірісті. Бұл шаруаға 80-нен астам арнайы техника жұмылдырылған. Талдықорған көшелерін қардан тазарту жұмыстарын үш мекеме жауапты. Көркем Талдықорған, Жигули және Шығыс 4 коммуналдық мекемесі. Әрқайсының өзіне тиесілі аумағы бар. Екі күннен бері осы үш мекеменің мамандары ақ ұлпамен арпалысып жатыр. Жұмыс қарқынды жүргізіліп жатыр, дейді мамандары. Бірінші кезекте үлкен даңғылдар мен әлеуметтік маңызды нысандардың айналасы қардан аршылды. Сондықтан қала маңындағы кейбір жерлер мен жаяу жүргінші жолдары әлі тазаланып үлгермеген. Алдағы күндері бұл олқылықтар толығымен жойылады, деп сендірді. Сонымен қатар көше бойындағы көліктерді тазалық жұмыстарына кедергі келтірді. Сондықтан түнгі уақытта да жұмыс істеуге мәжбүр. Қаладағы коммуналдық мекемелер биыл қысқа сақадай сай. Апталап жауса да көшелері ақ қардан аршып береміз, деп отыр. Ал синоптикердің болжауынша алдағы күндері Талдықорғанда тағы да қар жауып аяз түседі, дейді. Талдықорғанда екі күннен бері тоқтаусыз қар жауып тұр. Бүгінде коммуналдық қызметтер іске кірісті. Ол үшін арнайы 87 техника мен 175 адам жұмылдырылған. Көліктердің жүріп тұруына ыңғайлы болу үшін 3100 тонна құм мен 620 тонна тұз дайындалыпты. Талдықорған қаласы бойынша қазіргі таңда қысқы жұмыстар жүргізілуде. Бізде қала 4 бөлікке бөлінген. Оның мердігер ұйымдар Талдықорған көркейту, Абызды карьерді су және Шығыс 4. Міне, таңыз ертеңгісінен бері қар жауып жатыр. Қазір барлық көшелерге бір рез инертті материал себілген. Қазір бір тағы күреп шықтық. Жұмыстар усиленный режимде жұмыс жасалды. Болады кешке дейін. Таңға дейін деген. Талдықорған қаласының тұрғындары мен қонақтары, мына қазіргі таңда кешкі мезгілде біз қар тазалаған кезде жол жиектеріне автокөліктерін тастап кетпеуді өтініш сұраймыз. Прокурорлар жұмысы қарқынды. Жыл басынан заң қызметкерлері 573 азаматтық іс қараған. Онда қоғамның мүмкіндігі шектеулі жандардың мүдделері қорғалған. Сондай-ақ 36 адам атана құқынан айырылыпты. Құзырлы органдардың бұдан да бөлек атқарған жұмыстары келесі сюжетте. 2022 жылы әкімдіктер мемлекетке 130 мың гектар пайдаланылмаған жерді қайтару туралы есеп берген болатын. Ал прокурорлық тексеру олардың 60 мың гектар әлі күнге дейін бұрынғы иелеріне тиесілі екенін көрсеткен. Бүгінде Жетісу облыстық прокуратурасында жер қатынастары бойынша 120-ға жуық дерек тіркелген. Бірі Ақсу ауданындағы жер заңнамасының бұзылуы. Ақсу ауданында 59 лотқа жер комиссиясы конкурс өткізіп, жер кодексінің талаптарын бұзғанда анықталып, уәкілетті орган ол бойынша ұжымдық арыздар көп түскендіктен нұсқама келтірген болатын. Алайда Ақсу ауданының әкімшілігі нұсқаманы орындамағандықтан уәкілетті орган сотқа талаппен жүгінді. Бұнымен қоса прокурорлар атана құқығынан айыру процестеріне де қатысады. Жыл басынан облыста 36 адам дәл осы құқығынан айырылыпты. Кәмелет толмаған баланың девиант мінез құқық балаларға арналға арнайы білім беру ұйымына немесе ерекше ұстау режимі бар ұйымға орналастыру туралы, балаларды асырап алу туралы, бала асырап алудың күшін жою туралы, бала асырап алу жарамсыз деп тану туралы азамат бойынша процеске қатысады. Биыл жылы Жетісу облыс прокурорлар соттардың 500-ден астам азамат істерге қарауына қатысты. Олардың 4 сот актілеріне
апелляциялық өтінішке келтіріп, күші жойылды. Жалпы Жетісу облыстық прокуратурасы жыл басынан Қарашамен тығыз қарым қатынаста, әр аудан халқымен жүздесіп, түйткілді мәселелерін шешуге атсалысып келеді. Диана Тұрлыбек, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Панфилов ауданында жанұя отбасын қолдау орталығы ашылды. Бұл мекеменің негізгі міндеті тұрмыстық түрлі жағдайларға тап болған адамдарға ақпараттық кеңестік көмек көрсету. Сонымен қатар әлеуметтік сипаттағы мәселелерін шешуге ықпал етеді. Бұл жерде негізінен қиындық көрген жалғыз басты аналар, көп балалы және аз қамтылған отбасы мүшелері уақытша мекендейді. Оларға психологиялық, медициналық, құқықтық бейімдеу және оңалту қызметі көрсетіледі. Қазіргі күні мұнда 17 маман еңбек етеді. Орталық басшыларының айтуынша барлығы өзісінің шеберлері. Есігін айқара ашып отырған 15 орындық орталық тұрғындарға оқу орындары мен аудандық аурухана мен білім бөлімі мен қала ауылдық округ әкімдері мен және аудан әкімдігіне қарасты бөлімдермен бірге өмірде қиын жағдайға тап болған немесе оның туындау қауіпі қатері бар отбасыларын анықтап тиісті қызмет көрсетеді. Орталық жатын бөлмелер, кір жуатын орын, асхана, балалардың ойын бөлмесі, тынығу бөлмесі мен жан-жақты жабдықталған. Ақыл-ой кемістігі жайлы диагнозы қойылған нәрестені отбасында қалдыру мәселесі ата-аналар үшін қиынға соғары сөзсіз. Көбінесе мұндай балалар арнаулы интернат үйлерінде тәрбиеленеді. Талдықорған қаласында Даун синдромы, церебральды сал ауру және ақыл-ой кемістігі бар балаларға арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында барлық жағдай жасалған. Алайда кәмелетке толғаннан кейін олардың тағдырын шешу өзекті мәселе. Өйткені Жетісу облысында орталығында ересектерге арналған психикалық денсаулығы кешеулендейтін адамдар үшін арнайы орын жоқ. Әлеуметті қызмет көрсету орталығында бүгінгі таңда әртүрлі жастағы 58 тәрбиеленуші бар. Олардың ішінде хрусталь балалар, даун синдромы, церебралды сал ауру диагноздары қойылған және басқа да күрделі нейропсихиатриялық аурулары бар кәмелетке толмағандар. Жалпы алғанда бұл орталық 130 орынға арналған болса да балалар көп емес. Оның өзі көңіл қуантады. Мекемеде оларға арнайы медициналық қызметтердің 8 түрі көрсетіледі. Оңалту жаттықтырулар жасалады. Біздің ұжымымыз өте мейіріммен қарайды ол балаларға. Бұл балалардың психикалық жағдайлары өте ауыр болады. Не сөйлемейді, не айтқан сөзіңізді ұқпайды. Соның бәріне жан тәндермен қарап, медициналық, психологиялық, логопедиялық, жан жақты көмек көрсетеміз. Сол балаларымыз, енді жай балалармен жұмыс жасаған, ауру балармен өте ауыр, амынандай психикалық жағдайы кем болғанда, ол балармен жұмыс жасау өте ауыр. Мекемеде 110 қызметкер жұмыс жасайды. Мұнда әр маман өзінің тәрбиеленушісіне үлкен жауапкершілікпен қарайды. Оларға әр баланың кішкентай болса да жеткен жетістігі болашаққа жасалған үлкен қадам. Мұнда жұмыс істеу үшін науқас балаға деген ыстық мейірім мен үлкен жүрек керек, дейді олар. У нас тут для нашей реабилитации есть все условия. Бізде оңалту үшін барлық жағдай бар. Әр түрлі тренажерлар өте көп. Қимыл әрекет жасауға қажеттілердің бәрі бар. Әрине, жұмыс оңай емес. Бірақ мен жұмысқа қуана келем. Өйткені мұндағы балалармен жұмыс істеу маған ұнайды. Орталықтың Меруерт Жиенбекова басқарады. Директор лауазымында ол 2016 жылдан бастап жұмыс істейді. Меруерт келгелі орталықта жаңа леп пайда болды. Оның бастамасы бойынша мұнда еңбек дағдыларын дамытуға, қызмет алушыларды әлеуметтік жағдайларға бейімдеуге бағытталған экологиялық және спорттық жобалар іске асырылуда. Бәрі жақсы болар еді, бірақ стандарттарға сәйкес 18 жасқа толғаннан кейін мұндағы тәрбиеленушілер ары қарай бұл орталықта қала алмайды. Ал облыс орталығында ересектерге арналған мұндай мекеме жоқ. Осыған байланысты қамқор орталығының бұрынғы тәрбиеленушілерінің ата-аналары облыс әкімі Бейбіт Сабаевтан психикалық денсаулығы кешеуілдеп өскен балалар үшін мекеме ашуға жәрдемдесуді сұрады. Бұл жердің жағдайы өте жақсы болғандықтан, кішкентайынан 3 жастан осы жерде тәрбиеленіп келе жатқаннан кейін, осы балалар осы жерде 18 емес 35 жасқа дейін қалдырылса екен деген ұсыныс білдірген. Облыс әкімі бір сөзден ата-аналарымыздың өтінішін қолдап, қазіргі күні 18 жастан асқан қызмет алушыларға бөлімше даярлау мақсатында біраз жұмыстар жасалуда. Ол жаңағы ересек
ке ересек жасынан асқаннан кейін ол балаларды біз жаңа кіші балалардан бөлек ұстауға, бөлек жаңағы ойын сауық ойнататын жер, демалатын жерлерін бөлек жасауға қаражат бөлініп, қазіргі таңда абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Ата-аналардың өтінішін қолдап, және де осындай балаларға толыққанды жағдай жасап отырған облыс әкімі Бейбіт Өксікбайұлына балалардың ата-аналары үлкен алғыстарын жолдауда. Айдың аяғына дейін жұмыстарымызды аяқтап, 2024 жылы 1 қаңтардан бастап 18 жастан асқан қызмет алушыларды қабылдап, ары қарайда сапалы қызметімізді көрсетуге дайынбыз. Қазір қамқор арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының қызметкерлерімен үлкен жұмыстар жүргізілді. Ол мемлекет тарапынан да қолдау тапты. Ендігі жерде 58 баланың барлығы да кәмелеттік жасқа толғаннан кейін де осы мамандардың бақылауында болады. Роза Дүйсебаева, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Бала тәрбиесі басты назарда. Өңірде мүшел той, аула клубы, қоғамдық бірлестігінің ұрпақтар сабақтастығын қамтамасыз ету және Қазақстан халқының дәстүрлерін дәріптеу жөндегі кешенді шараларды іске асыру жұмыстары қарқынды. Бұл туралы мүшел той, аула клубы, қоғамдық бірлестігінің жетекшісі Дәния Қыдырбаева бақ өкілдерімен кездесуінде айтты. Сөзінше, бағдарламаның басты мақсаты ұлттық байлықты арттыруға және өмір сүру сапасын жақсартуға қабілетті халықты рухани сауықтыруды көздейді. Барысында 8-11 сынып оқушылары мен жоғары оқу орындары студенттер арасында дайындалған фильмдердің дәрістері мен кездесулері ұйымдастырылыпты. Сонымен қатар Дана Ене, Дара Келін, Әке Асқар Таум атты 10 аудандық және қалалық конкурстар өтіп, байқау жеңімпаздары ақшалай сыйлықтар мен арнайы сертификаттар мен марапатталды. Бала тәрбиесіне байланысты жұмыстар ол өзінің өзектілігіне қарай күн тәртібінен түскен емес ешқашан. Осы жобаға дейін де жасалды, жоба барысында да өте үлкен жұмыстар атқарылды. Себебі қаражат болғаннан кейін ол жасалған жұмыстардың сапасы да нәтижесі де жақсы болатыны белгілі. Жоба біткенімен де бұл жұмыстар қазір жалғасын тауып жатыр. Қырғызстан астанасында мемлекеттік туды өзгертуге қарсы наразылық акциясы өтті. Бейбіт митингке жиналған 50-ден астам адам туды ауыстырмауды талап етті. Бұған дейін қараша айының соңында Жогорку кенеш депутаттары мемлекеттік туды өзгерту туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Құжаттың тұжырымдамасына қатысқан 80 депутаттың 66-сы қолдаса, 8-і халық қалаулысы қарсы шықты. Кезек Жаһан жаңалықтарында. Дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымы Газа секторындағы жағдай бойынша шұғыл отырыс өткізді. Бүгінде елге жіберілетін гуманитарлық көмектің 3-тен 1-і қысқарды. Медициналық дәрі-дәрмекке таусылуға шаққалды. Таяу шығыстағы жағдай бойынша шұғыл отырыста ұйымға мүше 10 мемлекет Израильді халықаралық құқық бойынша міндеттемелерді сақтауға және Газа секторындағы гуманитарлық қызметкерлерді қорғауға шақыратын қарар ұсынды. Соғыс қимылдары басталғалы бері Газада 280 медицина қызметкері қаза тапты. Бұл өте ауыр қайғы. Анклавтағы жағдай өлімге әкелетін аурулардың таралуына ықпал етеді дейді дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы. Газа секторында эпидемиялық аурулардың, респираторлық инфекциялардың таралу туралы алаңдатарлық хабарламалар келіп түсуде. Суық ауа райының басталуына байланысты жағдай нашарлайды. Ауруханаларға келетін болсақ, қазіргі уақытта 36-дан 14-ті ғана жұмыс істейді. Келер жылы климат жөніндегі саммит COP29 Әзербайжанда өтеді деп жоспарланды. Оның кандидатурасы үшін Шығыс Еуропа елдері дауыс берген. Енді тиісті шешімді Дубайда өтіп жатқан жиынға қатысушылары қолдауы керек. Айта кетейік, 30 қарашада Біріккен Араб Әмірліктерінде климат бойынша COP28 саммиті басталған. Оған 110 мыңнан аса делегат қатысуда. Халықаралық шара 12 желтоқсанда аяқталады. Сол күні келер жылы саммитті нақты қай елдің қабылдайтыны ресми түрде жария етіледі. Индонезияда ласауға байланысты тынсалу аурулар жиілет. Швейцарлық компания елдің астанасы Джакартаны әлемдегі ең ластанған қалалардың бірі деп атады. Түтіннің салдарынан тұрғындар жөтелмен және тамақтың қышуымен ауырады. Осы жылдың қаңтар мен тамыз айларында 20 мыңға жуық адам ем қабылдады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Денсаулық сақтау министрлігі мегаполистегі ауаның ластану деңгейін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының қауіпсіз шегінен жоғары болғанын айтады. Сарапшылардың пікірінше, билік Джакарта мен оның айналасындағы зауыттар мен өнеркәсіптік кәсіпорындардың қарындалы туралы ережелерді күшейту керектігін айтады. Топтаманы ғалымдар ақпараттары негізінде дайындаған Камила Тыныштай, Жетісу телеарнасы.
Биыл Жетісу аумағындағы тарихи мәдени 25 нысан Жетісу киелі мекен жобасының тізіміне енеді. Солардың 5-еуі республикалық, 20-сы жергілікті маңызы бар орындар. Мұндай ақпаратты облыстық тарихи мәдени мұраны қорғау жөндегі орталықтың директоры Ғалымжан Оспанов айтты. Облыстық кітапханада өткен жиында Оспанов атқарған жұмыстарын жан-жақты таныстырды. Сонымен қатар алдағы жоспарларын жариялады. Мәселен, биыл мәдени орындардың тізімін толықтыру мақсатында тарихшылар Алагөл, Сарқан, Ақсу аудандарына экспедиция ұйымдастырды. Онда қасиетті жерлерді тексеріп, аңыз әңгімелер мен деректер жинаған. Жалпы экспедиция аясында жинақталған ақпараттар комиссия мүшелері арасында қаралып, бірқатар нысан республикалық маңызы бар қасиетті жерлер тізіміне енгізілген. Ал қалғандары өңірлік маңызы бар қасиетті жерлер тізіміне кірген. Қазір жергілікті тарихшылар алдында осы кешендерді жастарға кеңінен насихаттау міндеті тұр. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында басталған бағдарлама болатын. 2019 жылы 12 нысан қосылған болатын. Осы биылғы жылы біз тағы 25 нысанды жоспарлап отырмыз. Алдағы уақытта осы экспедициямыз ары қарай жалғасын табады. Біз жылда жаңағы өзі өлкетанушылармен және де сол жергілікті өлкетанушылармен бірігіп осындай экспедиция құрып, осындай қасиетті нысандарды тізімге алып отырамыз. Жерұйық мекен Жетісу. Талдықорғанда халықаралық Жетісу өнері көрмесі өтті. Оған Ресей, Түркия, ТМД елдері және республикалық оқу орындарының көркем еңбекпен ұстаздары қатысты. Шараға облыстық білім басқармасы мен мәдениет және архивтер құжаттама басқармасы қолдау көрсетті. Шынар Темірәлина бала күннен әжесінің қасында отырып, ойы қойып қуыршақтарға киім тіккен. 12 жасынан баста ересек адамдарға бас киім қолғап тігуді үйреніпті. Бүгінде көркем еңбек пәнінен сабақ береді. Жетісу өнері көрмесіне арнайы Ақтөбе облысынан келіпті. Жетісу өңірінен бізде ортақ чат бар, сол чатқа хабарлама келген. Өзім ниет білдірдім. Осы өңірде Жетісуда ұйымдастырылатын көрме болғандықтан өзім алғаш рет келіп тұрмын бұл халықаралық көрмеге. Жалпы шараға қатысуға 335 қолөнерші өтінім беріпті. Бүгінде оның 105-і өз туындыларын ұсынып отыр. Онда киізден, жібектен жасалған бұйымдар мен ағаштан ойылып көмкерілген ыдыстар және музыкалық аспаптар ел назарына ұсынылды. Халықта былай сөз бар ғой, енді алдымен бала ұрпақ өзінің өлкесін тану керек. Өлкесін танығанда ол елінде, әлемде таниды деген ата бабамыздың келе жатқан салт дәстүріміз бар біздің. Біз енді осы Жетісу жері қысқасы енді тұтас қазақ мәдениетінің ұйыған өлкесі болғандықтан біз бір топ бастамашыл азаматтар ақылдаса келіп Жетісу өлкетанушылар орталық қоғамдық бірлестігін құрған болатынбыз. Бүгін осы өнерлі жандардың басын қосу арқылы біз өзіміздің не істей алатынымызды, не жасау мүмкін қолымыздан келеді деген нәрсені айқындап алу болатын. Сол енді осы шара осылай басталып кетті, қазір жаман емес. Жетісу өнері көрмесі Жетісу өлкетанушылар орталығы қоғамдық бірлестігінің бастамасымен қолға алынған. Жұмысын енді бастаған бірлестіктің мақсаты айқын. Алда ауқымды жобаларды жүзеге асырмақ ниетте. Диана Тұрлыбек, Айсұлу Жандосова, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Талдықорғанда шағын футболдан бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арасында республикалық жарыс өтті. Оған еліміздің әр аймағынан 8 команда жиналды. Спорттық шара Қазақ телевизиясының жарық жұлдызы Бейсен Құранбекті еске алуға арналды. Бейсен Құранбек Қазақ телевизиясының дамуына үлес қосқан тұлға. Ол жүргізген бағдарламалар халықтың өзекті мәселесін көтеріп, шешімін табуына өзіндік ықпал етті. Отандық телевизия саласының майталманы спортқа да жақын еді. Бала күнінде футболшы болуды армандап, аяғы бойының жанына жақын тартты. Бейсен Абайұлын еске алуға арналған жарыс Жетісу облысы әкімдігінің қолдауымен жүзеге асып отыр. Биыл ол үшінші мәрте ұйымдастырылды. Бұл кісі де хабар агенттігіне бөтен кісі емес. Ұзақ жыл осы агенттікте өнімді еңбек етіп республикаға танылған азамат. Енді сол кісіні еске алуға арналған турнирді хабар агенттігі де өзінің командасын жасақтап, өз ішіндегі ұжымдардан Астанадан осынау Жетісу төріне жіберген болатын. Журналистер бас қосқан жерде пікір алмасу, дискуссия болады. Содан келіп бір тамаша бір идеялар болады. Бұл турнирдің өзінің бір мақсаты да сол ғой. Есен ағамыздың рухына шат қылып, жаңағы ол кісінің артында қалған сөзін әңгімелеу, естелік айту бір сондай бір керемет жылы турнир өтті деп ойлаймын. Жарысқа 8 команда келді. Олар өзара 2 топқа бөлініп, кіл мықтыны анықтады. Бұл тізімде астаналық қаз 365.кз ұжымы да бар. Олар алдын ала кездесулерін сәтті өткізіп, финалға сүрінбей жетті. Шешуші матчта жергілікті қарекет командасымен өзара жолықты. Бұл кездесу тартысты өтті. Нәтижесінде астаналық тілшілер жеңіске жетіп, Бейсен Құранбек атындағы турнирдің кубогын иеленді.
Кезінде основада ойнасақ, ақырын-ақырындап шеткістіріп жатырмыз. Осының өзі деңгейін көрсетіп жатыр, футболдың күшейіп барысқан. Сондықтан бірақ мынау 35-тен 40-тан асқан адамдарды командаға қосу арқылы бұл турнирінде әділетті жақсы өтуіне, бір деңгейде өтуіне атсалысып жатқан осы нәрселер бола берсе екен деп ойлаймыз. Енді өте қиын жалпы орын алу деген, өйткен себебі деңгей өсіп кетті футболдың, әсіресе журналистер арасында. Қола жүлдені Алматы қаласының тілшілерінен құралған сәнік Алматы ұжымы жеңіп алды. Төртінші орынға Жетісу өңірінің екінші командасы G19 ие болды. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер медаль, кубок және ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Сонымен бірге үздік өнерімен көзге түскен ойыншыларға бірқатар аталымдар бойынша сый-сияпаттар көрсетілді. Бұл тізімде Бейсен Құранбекке өмірде аға болған, ұстаздық қылған белгілі спорт журналисі Сайын Тұрсынов пен телевизия ардагері Нұртілеу Иманғалиұлы атындағы арнайы сыйлық тағайындалды. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Жетісу облысының спортшылары ботча ойынынан өткен Қазақстан кубогында 2 алтын және 1 күміс жүлде иеленді. Осылайша жерлестеріміз командалық есепте 3-ші орыннан көрінді. Паралимпиадалық спорт түрі Астана қаласында ұйымдастырылған еді. Ерлер арасында Қуаныш Асқарбеков жеңіске жетіп, еліміздің ұлттық құрамасына алынды. Енді ол келер жылдың қаңтар айында Тайландта оқу-жаттығу жиынын өткізбек. Одан соң әлем кубогында бақ сынауды жоспарлап отыр. Жасөспірімдер арасында жарысқа түскен Мадияр Мұратхан да чемпион атанды. Дельфируза Омарбаева 2-ші орыннан көрінді. Жүлдегерлерді облыс әкімдігі мен облыс мәслихатының өкілдері және жанкүйерлері қарсы алды. Ерекше құрмет көрсетті. Айта кетейік, ботча ойынын аймағымызда 2-ші жылдан бері 2 жыл бойы дамып келеді. Ережесіне тоқталсақ, екі қарсылас қызыл және көк доптарды алға лақтырады. Қайсысының доба алысқа түседі, сол жеңімпаз атанады. Алдыда жаңағы 2024 жылдың жарыстарында егер балымыз жетіп жақсы нәтижелер көрсетіп жатсақ, жаңағы Парижде өтетін, Францияда өтетін пара олимпиадаға жолдама алсақ па деген үмітіміз бар. 2 жыл ішінде қазір 30-ға жуық спортшымыз қатысады. Олардың ішінде әртүрлі балалар, жаңағы синдром Дауна дейді, ЗПР, аутизм дейді, жаңағы ДЦП, әртүрлі диагнозды балалар қатысады. Енді Жетісу облысында қарқынды дамып келе жатыр. Жақсының аты өлмейді. Алакөл ауданында Тұрар Орынбаевты еске алуға арналған волейболдан турнир өтті. Түбірлі додаға ауылдардан жиналған 30 команда қатысты. Аталмыш жарыс өңірдің ауыл шаруашылығы саласында қызмет еткен аптал қызметкер құрметіне ұйымдастырылды. Тұрар Орынбаев 1953 жылы Алакөл ауданы Екпінді ауылында дүниеге келген. Орта мектепті аяқтаған соң Алматы қаласындағы ауыл шаруашылығы институтында білім алды. Қарапайым агроном қызметінен бастап, білікті басшыға дейін көтерілді. Саналы ғұмырында ауданның ауыл шаруашылық саласының өркендеуіне елеулі үлес қосты. Күні кеше арда азаматтың еңбегі еселеніп, туған ауылында волейболдан аймақтық жарыс өтті. Азаматтың арысы, жігіттің жұлдызы өнейін деген үлкен өндірі болған, адамдық қасиеттің үлкен жоғары деңгейінде, азаматтық қасиеттің үлкен жоғары деңгейінде, қазақ жігіттерінің бойына біткен адамгершілік қасиет оғысының бойында болған, қазақ жігіттерінің бойына біткен алғырлық, қазақ жігіттерінің бойына біткен іскерлік соғысының барлық бойында болған. Қазақта адамның жастық шағы өткен жері, жарты жана қалған жер дейді. Тұрар Шаяхметұлы туған ауылына көп қамқорлық көрсетіп, көзі тірісінде халқына арнап зәулім мешіт салдырыпты. Одан бөлік Аруана жауапкершілігі шектеулі серіктестігі шағын маркетін, Қаратау ашық акционерлік қоғамын, өсімдік майын өндіретін мекеме және ұн шығаратын термен ашып, аудан тұрғындарын тұрақты жұмыспен қамтыған. Ол жақсы аға, адал дос, елге пана бола білді дейді бауырлары. Негізі Тұрар Шаяхметұлы ел ағасы, ел азаматы, халықтың адамы еді. Ол кісінің бүкіл өмірі жоғарғы оқу орнын бітірді. Сол жоғарғы оқу орнын бітіріп, семья болды, балашаға өсірді. Бірақ осы өмірінің бәрі осы ауылда өтті. Ауылда, Екпінді ауылында ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығын үлкейтуде, жан жақты дамытуда ол кісінің үлесі өте үлкен. Турнирге 30 командадан 300-ге жуық спортшы қатысты. 45 жастан асқан аға буын өкілдері ойын өрнегін көрсетті. Қатарында 60-ты алқымдаған бірнеше жыл спортты сергеткендер де бар. Кәсіби дерсін бір көргенде тактикасы мен ептілігі көрермен назарын аудартты.
енді жастар командасынан 19 команда келді. Ауылысы Алагөл ауданындағы округ округтерінің мақты-мақты мен дейтін волейбол ойнаған командалар келіп, ойын тартысты өтіп жатыр. Ал ардагерлер командасынан округтерден 10 команда жиналды 45 жастағы. Ардагерлер командасын, мен өзім сол екпінінің ардагерлер командасының мүшесімін. Сол командалар ойнап жатыр. Тартысты ойын өтіп, екі ойын өтіп кетті. Бәр ойын финалды ойынға татиды. Жақсы, бәр командалар жақсы дайындалып келген. Доп додасына қатысқан барлық ойыншылар өзара шеберлік көрсетті. Бұл сында Көлбай командасы үздік деп танылып, 1 миллион теңгені жеңіп алды. Ал екінші орын 500 мың теңгені екпінді құрамасы еншілесе, үшінші орын Ақши командасына бұйырды. Жеңімпаздардың барлығына арнайы дипломдар мен кубоктар табысталды. Барыс өте жоғары деңгейде өтті. Және де барлық соперниктер де мықты деңгейде келді. Қазір жарыс сайын әрбір ауылдың командалары уровень қосып, күш қосып, шеберліктерін қосып, жақсы ойын көрсетуде. Сол біздің де ауыл әйтеуір намысқа тырысып, естіп құдайдың бұйырғанымен бірінші орын алдық. Бірінші орын енді жақсы сезім, өте керемет сезім. Ауыл ағаларымыздың сенімін ақтап, және де осындай ел ағасының осындай үлкен турнирді өтуі біз үшін мақтаныш деп ойлаймын. Ең бастысы намыс қолда қалды. Камила Тынштай, Женіс Абдірешев, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Редакциямызға келіп түскен жаңалықтар осындай, арнамыздан алыстамаңыз.